Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі Жұлдыз Мейірханова. Бүгін біздің студияға нумеролог Айсара Өмірзаққызы келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Студия қонағымен бірге алдағы жылға біраз болжамдар айтатын боламыз. Назарларыңыз бізде болсын. Сөз кезегі өзіңізде. Бізді қандай жағымды жаңалықтармен қуантасыз? Енді Ақтөбе халқын 2021 сиыр жылымен құттықтаймын. Келе жатқан құтты жыл болсын. Негізі қазақ қандай жағдайда да жақсылықтан үміт үзбейміз ғой. Сиыр жылы қазақтарда ауыртпашылығы мол жыл болған тарихта. 2020 жылды енді білесіздер, пандемия бүкіл әлемді жаулап алып, өміріміз күрт өзгерді. Енді ол кезеңнен тез өтіп кетеміз деп айту қиын. Сондықтан 2021 жылдың бірінші жартысында әлде де жалғасады, тура солай қиындықтың барлығы, екінші жартысында жақсара түседі, жеңілдей түседі жағдай. Енді жаһандық болжамшылардың өздері айтып жатыр ғой, алдағы 3 жылға негізгі еңсереміз деп. Бұл шынымен солай бола ма, әлде одан сайын ұзай түсе ма? Вирустың мәселесі болса, ол 2023-2024 жылдары ғана шешімін табады. Оғанға дейін осылай ара кезек, кезек-кезек сөйтіп бір ашылып, бір жабылып жаңағы қалалар сөйтіп вирусын алдын алуға көп шаралар қолданылады. Өміріміз өзгереді, адамның санасы өзгереді. Осы 2020 жылдың өзінде адамдар көп нәрсені түсінді. Көп нәрсенің бағасына жеттік. Тек қана материалды құндылық емес екен өмірдегі мақсат. Бір-бірімізге деген жылылық сезім, семьяға деген құрмет. Соның барлығын түсінеміз. 2021 жылы әлде де бұл құбылыс жалғаса береді. Түсінікті. Жалпы біздің өзімізде қазақта не дейді осы сиырға қатысты? Қандай теңеулер бар, болжамдар бар? Сиыр енді шыдамды үй жануары ғой. Бұл жылы негізі орнықты болу керек. Мінез құлыққа келетін болсақ, адамдар ашуға бой алдырмағаны жақсы. Бұл жылы сабыр сақтап, көбінесе мейірімді болған жақсы, оқыған жақсы. Биылғы жыл оқимын деген адамдарға жақсы, сосын екінші жартысы шығармашылықтың адамдары үшін өте керемет жыл. Биылғы жылы жазушылар үшін, мысалға сіз кітап жазуды армандап жүрсеңіз, не бастасаңыз, осы жылы кітабыңыз жарыққа шығып, сіздің атағыңыз шығып, мойындаласыз. Сондықтан биыл жазушыларға, ақындарға қорықпай жаңағы талантын жарқыратып көрсетуге арналған жыл биылғы. Сонда ерекше балалар неге келеді дейсіз ғой? Балалар мәселесі қалай? Биылғы келетін балалар шығармашылыққа өте жақын болады, және өте мықты. Болашақта кәдімгідей бір төңкеріс жасайтындай сондай от болып дүниеге келеді, жанып тұрған қайсар балалар өжет дүниеге келеді биыл. Ал арнайы бір сан бар ма енді сіздер санды сөйлететін мамансыздар? Иә, 2020 жыл 4 санымен өткен болса, 2021 5 санымен келіп тұр. Бұл 5 саны космоспен байланыс, рухани даму, өнер, шығармашылық, интуицияның саны. Бұл жылы дін мәселесі де кәдімгідей бір бірінші орындарда болады. Өйткені Аллаға сену бір бөлекте жаңағы әртүрлі течение дейді, салалары да бар ғой бөлек одан. Сондайлар да көбейіп бітеді, адамдар шатысып, әртүрлі неге ұрынып қалу қаупі өте зор. Сондықтан жастарға абай болу керек. Дін саласының өкілдеріне мықты болу керек, заңды қатайту керек. Сол осы 2021 жылдың ерекшеліктері. Сосын жаңағы алдайтын мошенниктер, солар көбейеді. Халыққа алданып қалмағанын ұсынам. Ешкімге сенбеңіздер. Қаржы мәселесі бойынша ешқайда ақша салмаңыздар. Өйткені жоғары деңгейге жетеді. Алдаудың ең жоғары деңгейіне жетеді олар. Ал денсаулық мәселесі қалай болады? Денсаулық мәселесі әрі қарай да жалғаса береді. Өз өзімізді күтіп жүруіміз керек. Иммунитетті көтеретін жағдайдың барлығын жасап, 2020-да қалай күтіндік, 2021-де де солай жалғасын таба береді бұл. Міндетті түрде басты мәселе денсаулығымыз. Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, 5 саны деп негізгі бөлгенде ортасы ғой тепе-теңдік. Ал отбасы мәселесінде қалай бұл? Отбасы мәселесінде биыл романтиканың жылы емес. Биылғы сыйлықтардың 100 роза немесе сондай бір керек емес заттардан көрі
қолданысқа ие кәдімгі өмірде қолданатын заттар болса, одан кейін қыздарға айтар кеңесім, романтика істей қоймады деп, жақсы жігіттерден айырылып қалмау керек. Өйткені биылғы жылдың өзінің әсері сондай. Биыл сөзін іспен дәлелдейтін кісінің құнын жоғары көруіміз керек. Содан кейін биыл флирт жаңағы жай жеңіл ойын күлкінің жылы емес, ондай қарым-қатынастар ұзаққа бармайды, және өте бір ашы несін алып келеді адамға. Сондықтан бұйыл тек кәдімгі жақсы қарым-қатынас, сенімді, бір-бірін жақсы көретін адамдар, сосын бұрыннан дос болып, екі жыл кемінде жүрген адамдар тұрмыс құрса, семья құрса, онда мықты семья болады. Ал жаңағы лапылдап, танысасы алып, бір апта болғандар қателесуі мүмкін. Сондықтан бұйыл жаңадан танысқандарға асықпауға кеңес берем. Яғни алаяқтардан абай болыңыздар дейсіз. Иә, бұйыл алданып қалу қаупі зор, сондықтан сенбей, уақытпен тексеру керек адамды. Ал билік мәселесі қалай болады? Билікте өзгерістер бола ма? Билікте енді өзіміздің президентіміз отыратын шығар, әлде сайлау да жоқ бізде болып жататын. Қаңтар айында бір сайлауымыз бар, парламентке депутаттар. Иә, жоқ, енді масштабына алғанда дейді. Онша қатты өзгерістер болмайтын шығар бізде, жаңағы тек орнын ауыстырып, сөйтіп-сөйтіп өзгертпесе. Негізі бұл жылдың басты ерекшелігі соғыс, жер сілкінісі, сондай табиғи апаттар болуы мүмкін, сондықтан елбасыларға ашуға боялдырмай жаңағындай мейірім бейбітшіліктің туын ұстап отыру керек. Биылғы негізгі мақсат сол бейбітшіліктің туын құлатпауымыз керек. Енді былтыр ақ тышқан деп айттық, биыл қандай, өгіз ба әлде сиыр ма? Сиыр жылы, қазақта өгіз демейді, сиыр жылы деп айтылады. Кейбіреулер көк өгіз, быка деп жатады. Орысша, енді орысша год металлического быка деп жатыр, қазақша бәрібір сиыр жылы деп айтамыз. Бұл шыдамды жануар болғандықтан биылғы жылы тек шыдап, төзіп, солай өмір сүруіміз керек. Ал сиыр жылына бір арнайы сәйкес келетін планета бар ма? Иә, бұл Меркурий планетасы, бес санына байланысты. Меркурий алақанда мына мезенец, кішкентай саусақ. Бұл ақшаның, коммерцияның саусағы, планетасы, яғни тез өзгеретін ғаламшар. Бұл жаңағы мақал бар ғой, қазақта заманың түлкі болса тазы болып шал дейтін, осы жылға арналған. Бейімделу керек, тез өзгеру керек. Мысалға, бұрынғы сіздің істеп отырған қызметіңіз қазір кеспай қалуы мүмкін, сатып отырған затыңыз қазір өтпеуі мүмкін. Оның басқа жолын қарастырып, жаңашылдыққа үйреніп, сөйтіп, Меркурий бұл ақшаның ғаламшары, және тездікті, жаңашылдықты, білімді жақсы көретін ғаламшар болғандықтан, бұл жылдам ойланып, жылдам қозғалып, сондай бір тездетіп өмір сүру керек. Сосын өте ұзақ жоспар құрмау керек. Биылғы жоспарлар қысқа-қысқа, жеттіңіз ба, басқа жоспар құрасыз, өйткені тез өзгереді биыл барлық жағдай. Жаңа айтып қалдыңыз, ең бастысы ақша болады ғой сонда, металл. Болады, бірақ та бұрынғы саладан өзгермей, өспей қалған адамдар әлде де қиналады. Сондықтан ақшам болсын, өсем, өнем десеңіз, онда оқыңыз, дамыңыз кепке дейді ғой жаңағы. Бейімделіңіз өзгерістерге, заманның. Жалпы енді біздің қазақтар үй салмай отыра алмайды ғой, осы үй салу мәселесі қандай? Үй салу мәселесінде өте оңға қараймын. Бұл жерде жаңағы уақытша құрылыс емес, ұзақ жылдар тұрам деп салатын құрылыс жақсы биыл. Оны да асықпай, жаңағы керемет қылып салған дұрыс. Асығыстық керек жоқ бұл жылы үй салғанда, құрылыс мәселесіне келгенде. Тек асықпай салған ғимараттар ұзақ қызмет етеді. Сосын көшу жағынан да асықпаған дұрыс. Биыл көшуге асықпаған дұрыс, шетелге болсын, өз елімізде болсын, ойланып, толғанып барып. Негізі биылғы жылы көшуді аз қарастырған жөн, орын ауыстырмаған дұрыс биыл. Жалпы үйреншікті өз орнында отыра тұрған дұрыс осы сиыр жылында. Сонымен бірге бір тағы мәселе, енді жаңа айтып жатсыз ғой, шығармашылықтың адамдары деп, ал мына жеке кәсіпкерлерге қандай жыл болмақ? Жеке кәсіпкерлерде аумалы түкпелі жыл болады. Бір уақыт
да, кейбір адамдар өте үлкен табысқа кенеліп жатса, кейбір өлері мүлде банкротстваға дейін жетеді. Соны болдырмау үшін жаңағы заманға бейімделу керек. Халықтың сұранысын қарап, жаңағы заманның талабы, заңның талабы қандай. Мысалға бізде үйден шықпай сауда жасап кеттік 2020-да сол сияқты. Әлеуметтік желілерді дамытып деген сияқты сондайларды игеру керек. Амал жоқ, игеру керек. Ал жиын тойлар қалай болады? Жиын тойларға енді уақыт-уақыты менен жабылады, одан кейін бір беріледі, рұқсат сөйтіп өтеді. Осы 2020-ға ұқсас болып өтеді. Ол дұрыс та, өйткені вирустың таралмауы үшін, бұл бізді қорғау үшін жасалып жатқан шараларға, сондықтан түсіністікпен қарау керек. Бұрынғыдай үйде өтетін тойлардың қадірін түсініп, азғантай туған туысымызбен сөйтіп атап өте беру керек. Ал енді өзіміз білеміз, ол сиырмалы көбінесе күйіс қайырады. Ал дастарханымыз қалай болады бізде? Биылғы дастарханға сиырдың етін қоймаған абзал. Басқа тауықтың, балықтың етін қойып, сәндеп, сөйтіп, содан кейін қызыл киім кимеңіздер жаңа жыл түнінде. Сол ең басты қағидалары биылғы жаңа жылдың. Сиырдың етін сіз қарсы алу керек біз. Рахмет сізге келгеніңізге. Құрметті көрермендер, бізде қонақта болған Ақтөбеге белгілі нумеролог Айсара Өмірзаққызы, сұхбат жүргізген Жұлдыз Мерханова. Назарларыңызға рахмет. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.